сурет, мүсін, графика, сәндік қолданбалы өнер, ұлы дала мәдениетінің биік шыңы. Тоқыма өнерімен кезеңдеу, ұсталық пен, зергерлік ұлттық болмысымыздың жанашыры Қазарт бағдарламасы. Көрме идеясы арман құшағындағы балалық шақты еске түсірет. Сол таспаққа идеясы бейне бір музыкалық аспап секілді. Бірде мұңды күйге салса, енді бірде тынышталып, бойымыздағы балалық бал дәуренді оятатындай. Ендеше неге көңіл күйімізді осы арнаға бұрмасқа? И черепашки, она будоражит в нас этого ребенка, да, заставляя нас мечтать, думать о прекрасном, что чудеса возможны. Арман асқақ жұлдызы биік идеясы көңілімнен шыққандықтан осы көрмеге екі картина жазып әкелдім. Участвует в выставке именно под обаянием этой идеи только мечтателям встретить звезды. В 1949 жылы Прага мен Парижде бір мезгілде бейбетшілікті жақтаушылардың бүкіл әлемдік конгресс өтеді. Сол бас қосуда конгреске қатысушылар әйгілі испан суретшісі Пабло Пикассодан бейбетшілік символын салып беруді өтінеді. Содан бері тұмсығымен зәйтін бұтағын алып бара жатқан ақ көгершін сұлбасы көп халықтарда бейбетшіліктің белгісі, жер бетіне тыныштыға келетін құс деп саналады. Татулықтың тамыры үзілмесін деген тілекпен түрлі мерекелерде көгершіндерді көпке ұшыратын дәстүр қалыптасты. Бүгінгі бағдарламамызда Пикассоның ақ көгершінін бекер айтып отырған жоқпыз. Алматыда әлем жұртшылығын бейбітшілікке үндейтін арманы асқақтың жұлдызы биік айдарымен халықаралық көрме өтті. Жоба авторы алматылық суретші Лейла Ахмет Осман. Бұл жобада арқасындағы сауытына ерекше сан жазылған таспаққа образы сәттілік пен саулықтың, бақыт пен қуаныштың, армандардың орындалуына септігін тигізетін символ ретінде қарастырылған. ...1998 жылы мен Жүргенов атындағы Көркем сурет академиясында сабақ беріп, өзімнің алғашқы жеке көрмеме дайындалып жатқан кезімет. Бір күні Пушкин кітапханасында қолыма түскен бір кітап бетінен жұмбақ сандар жазылған квадратты көзім шалып қалды. Бірақ ол суретте таспаққа болған жоқ. Қанша ойлансам да, әлгі сандардың түбіне жете алмадым. Содан үш қатарға орналасқан әлгі сандарды өзара қоса бастадым. Бірінші қатар 2 қосу 9 қосу 4 тең 15. Екінші қатар 7 қосу 5 қосу 3 тең 15. Үшінші қатардағы сандардың қосындысы да 15-ті құрады. Оларды диагональнан қосып едім, тағы да 15 саны шықты. Сол кезде тақырыбы концептуалды өнер символ аталатын өзімнің алғашқы жеке көрмеме дайындалып жүргем. Сондықтан бұл сандарды символ ретінде қарастырып, өзімнің композициямда пайдалануды жөн көрдім. Суретші жұмбақ сандар жазылған квадратқа ерекше сипат беру үшін көп күн ойланып, ақыры таспақаның сауытына тоқтайды. Өйткені таспақаның сауыты да көптеген квадраттардан тұрады. Осылайша суретші ойында таспаққа образ ашылады. Бірақ ол кезде Лейла Қытай мифологиясындағы сәттілік таспаққасы жайлы аңыздан бейхабар еді. Арада 2 апта өткенде шеберханама бұрын бірге оқыған құрбым келіп, менің жасап жатқан жұмысыма қарап, «Сен мынаны аңыз желісі бойынша жасап жатырсың ба?» деп сұрады. Мен оған ешқандай аңыз туралы естімегенімді айттым. Сонда ол таңырқап, «Білесің бе, осыдан 4000 жыл бұрын Қытайдың Лошу провинциясында кедей балықшы тұрған екен. Бір күні балықшы судан шығып келе жатқан үлкен таспақаны көреді. Оның сауытының үстінен сандардың орнына нүктелер белгіленген 9 квадратты байқайды. Балықшы әр квадраттағы нүктелерді өзара қосқанда 15 саны шығады. Осы оқиғадан Лошу провинциясы гүлденіп, ондағы тұрғындардың арман тілектері орындалып, бақытты да шатты өмір сүре бастайды. Ал кедей балықшы сол провинцияның император атанады.
Аңыз елден елге одан бүкіл әлемге таралады. Кейіннен белгілі болғандай, дәл осындай аңыз Қытайдан басқа Үнді мен Малайзия халықтарында кездеседі екен. Мысалы, Үндістанда космоэнергетика ғылымы пайда болып, онда әрбір санның өзіндік энергетикасы болатын айтылады. Ал малайзиялықтарға сенсек, әрбір санның өзіндік түсі боладымыз. Көрменің аталымының өзі ойсанаңды жан-жаққа жетектей, бір жүрегіңе бір сезім ұялатқандай бір әсер береді. Бұл жердегі жалпы көрмедегі композицияның бәрі бір тақырыпта, бір образда, бірақ оның әрбір суретші өзінің бір қайталанбас бір ерекше композициялық идеясымен шығып отыр. Басты негізінде суретшілердің мақсаты мынау бақытты таспаханы ала отырып, тақырып қылып, сондағы адам менен табиғаттың арасындағы бір байланысты, бір тылсым болмысты да баян ететіндей. Енді таспаханың өзінің мынау бір символ ретінде алып отырған себебі сол біздің дәуір, біздің заманымыздан бұрынғы 3000 жыл бұрын Қытай жерінде осы су басу апаты болған. Вот сол апатта көптеген адамдар шейіт кетіп, халықтың осындай азап шегуіне не себеп болып жатыр? Біз табиғатқа не істедік деген сияқты көптеген сұрақтардың арасында ол мынау су құдайы Лоға күнделікті құрбан шалу рәсімін өткізіп отырады. Осы құрбан шалу рәсімінен кейін су құдайы Ло тасбақа кейбінде шыққан деген деректер бар. Енді бұл аңыз. Ежелгі грек философы Пифагор әлемді түсіну дегеніміз, оны басқаратын сандардың мәнін түсіну деген екен. Шынында математика бүкіл ғылымның патшасы. Механика, физика, химия, астрология және басқа ғылымдарда математиканы қолданатынымыз рас. Ал квадрат математика мен геометрияның негізі. Өйткені квадрат шешілмеген теңеулердің абсолюттік символы болып табылады. Сондай-ақ шынайы өміріміздегі шешімін таба алмай жүрген түрлі жағдайлардың символы болып табылады. Пифагор таблицасы немесе нумерология мен астрологияның бастауы осы квадратта жатыр. Бұл тілеген тілеуіңді беретін және көптеген ғылымға, философияға негіз болған ғажайып квадрат. Адам баласы тек қалай армандауды үйреніп, өзіне нақты бір тілек тілеу керек. Алғашқы эскиздерді сызып алған соң, араға 3 апта салып таспақаны гобеленде тоқуға кірістім. Сол кезден бастап өмірімде үлкен өзгерістер басталды. Өйткені 1994 жылдан 1998 жылға дейін көп қиналдым. Істеген тірліктерім алға жүрмей, қолға алған жобаларым жарты жолда қалып жатты. Осы гобеленнен кейін жолым ашылып, жеке өмірім, жалпы шығармашылығым қайта жанданып, бейне бір жаңа өмірге аяқ басқандай болдым. Лейла өзінің бақытты таспақа гобеленінде, егер адам баласын армандау қабілетінен айырса, оның өмірге, мәдениет пен білімді дамытуға деген құштарлығы, тамаша болашаққа деген талпынысы жойылады деген ойын ортаға салғандай. Осы тұста үнді елінің ұлт азаттық қозғалысының қайраткері Махатма Гандидің «Адам өз ойының жемісі, не ойласаң сол болады» деген қанатты сөзі ойға оралады. Осыдан тура бір жыл бұрын суретші достарымен шеберханада отырғанда осы таспаққа жайлы сөз болды. Әңгіме үстінде әркім өзінің қалауы бойынша таспаққа жайлы шығарма жазуға құлшыныс білдірді. Сонда Мәлік Жұмағұлов таспаққа қатысты көрме ұйымдастыруға ұсыныс жасады. Әр суретші таспаққаны өз стилінде жасайтын болып келістік. Басында көрмеге әрі кетсе 15-20 адам қатысатын шығар деп ойлағанбыз. Бірақ ол кезде көпшілікке жар салып, анау айтқандай жарияда жасамадық. Кейіннен көрменің мақсаты жайлы айта бастағанымызда, қызығушылық танытқан суретшілер саны арта түсті. Ал бүгін көрмемізде әлемнің шарт тарапынан 55 суретші қатысып отыр.
Лейла Ахмет Османның Қастеев музейінен басталған көрмесі уақыт өте бүкіл Еуропа, одан әрі Американы шарлады. Дегенмен, Лейла үшін Алматыдағы көрменің алар орны ерекше. Достаточно интересный проект. Әрине, адам қызығатындай-ақ жоба. Бұл тақырыпта Қытай мифологиясын терең бойлап, одан бақыт пен ақылдың кілтіне айналған таспаққа және басқа да мағлұматтарды тырнақтап жинағаны көрініп тұр. Менің туындым «Кішкентай император» деп аталады. Аңыз желісі бойынша балықшы арқасындағы сауыты нүктелермен белгіленген таспаққа тауы болады. Кейіннен нүктелер сандарға айналып, нәтижесінде ел іші бақытқа кенеліп, балықшы өз елінің императоры атанады. Менің бұл еңбегімде жас баланың қорғаушысы ақыл мен білім немесе ата-баба аруақтары екенін көрсеткім келді. Әрине, әркім өзінше ой түйу мүмкін. Знания, аруақ, может быть, каждый по-своему может олицетворять. Экспозицияда әлемнің төрт бұрышынан Ресей, Грузия, Жапония, Украина, АҚШ, Италия, Израиль және басқа да елдерден 60-қа жоғы өнер тарландарының туындылары қойылған. Бұл еңбектер мүсін, кескіндеме, графика, қолданбалы өнердің зергерлік, ағаш, тері, гобелен, батик, киіз түрлері, аппликация, инсталляция және басқа да материалдар мен техникаларда жасалған. Мен Қазақстанға алғаш 2000-ші жылы Астана қаласының құрылыс жобасына қатысуға келдім. Содан бері Қазақстанда тұрып жатырмын. Мұнда мен өнер адамдарымен көп араласам. Ең бастысы мені Қазақстанның кең байтақ даласы мен көз тоймас табиғаты таң қалдырады. Таңертең тұрғаннан қара кешке дейін айналадағы сұлу табиғат пен кербез тауларға қарап, сүйсінесің, күш аласың. Мен осының бәрінен керемет әсер алып, өз шығармашылығыма пайдаланам. Бақыт немесе сәттілік таспақасы жайлайды кетсем, бұл адам баласына бақыт сыйлайтын және оны бүкіл өмір бойы қолдап, қорғап жүретін керемет. Осындай көрмелердің көптеген елдерде ұйымдастырылуы жақсылықтың шаны. Бұл адамдарды татулыққа, танысуға, өзара ой бөлісуге шақыратын жоба. Идея этого проекта, так как этот код... Бұл жобаның идеясына келсек, жалпы 15 саны әлемдегі үйлесімділік пен бейбітшілік, махаббат пен шаттықты білдіретін кодтардың бірі. Любовь, процветание, мир, гармония. И мы решили сделать так, что сейчас в мире происходит очень много всяких волнений. Әр-әр жерде соғыс өрті тұтанып, әлемдегі тұрақсыздық күн санап күшейіп келе жатқан заманда, осындай көрмелер арқылы адамзат баласын бейбітшілікке шақырып, мұны бақытты таспаққа образ арқылы жеткізгіміз келді. Мұнда ұлт, дін немесе гендерлік саясат жоқ. Әрбір адам бақытты өмір сүруге ұмтылады. Сондықтан біз суретшілерді бейбітшілік туасына біріктірдік. Өнер арқылы әлем халықтарын ынтымаққа, өзара түсіністікке шақыруды көздедік. Міне біздің ұранымыз осындай. Делать прекрасные вещи. Вот это вот посыл такой был именно миру сказать: давайте объединяйтесь за мир и за гармонию. Таспаққа сауытында бейнеленген сандар цифрланған код іспеттес. Көрмедегі картиналардың сюжеті бір болғанымен бірін-бірі қайталамайды. Суретшілер таспаққа образын әр қырынан көрсетіп, өзіндік композициялармен шешкен, бірақ оның сауытындағы квадрат пен сандардың орнын өзгертпей бейнелеген. Вначале черепаха просто как образ появился. Әдегенде таспаққаның образына басқа нақты концепция болған жоқ. Ал жалпы мақсат сауытында сандар жазылған таспаққа жасау болды. Жай таспаққаның өзі маған қызық болып көрінбеді. Кейінен таспаққаға қозғалыс берсем қайтет деген ой келді. Сол кезде паровоз шассиі, одан әрі рельс ойыма келіп, осының бәрі жалпы композиция құруға септігін тигізіп, концепциямды шыға келді. Жалпы таспаққа бай тәжірибе мен ақылдың символы.
паровоз шасси, күш пен қозғалыс, рельс, сенімді тура жол, ал кілт қазына мен құпияға жол ашса, жол сілтеу белгісі жол таңдауды меңзейді. Черепаха – это символ мудрости, да? Большого богатого опыта. А паровозное шасси – это мощь, скорость. Шында біз күнделікті өмірімізде түрлі жағдайларға тап болып жатамыз. Мұнда да дәл солай. Өз жолыңды дұрыс таппасаң, алға жылжу екталай деген мағынаны білдіреді. С выбором. И здесь то же самое. Получается, пока мы не сделали выбор, мы не можем двигаться. Мысалға біздің суретшілердің өзінде шет елдеріне қараған кезде сәлде болса ұлттық нақыштар кездеседі. Айтатын болсақ, ағым салы Дүзелхановтың жұмысында таспаханың үстіндегі саны менен формасын өзгертпей қолданғанменен біздің қазақтың өзінің нышанымен, қазақтың өзінің нәрімен, бояуыменен келтіре отырып, шаңыраққа сәттілікпенен, саулық берсін деген тілекпенен жасалып отырған жұмыстардың бірі. Суретшілеріміз мысалы мүсіннен болсын, кескіндемелі болсын, мына витраждық техника болсын. Әрбір жұмысқа қарағанда суретшінің бір арман мүддесі соған жазылып, сол сан ретінде қалып қойған сияқты сезіледі. Әлемнің шартарабынан жиналған кішкентай таспақа образындағы өнер туындылары қандай техникада орындалмасын, ондағы мақсат пен мүдде біреу. Ол бір сенім, бір тілек. Осы жобаға қатысқаныма өте қуаныштымын. Концепцияның өзі керемет. Лейланың әлемнің шартарабынан 50-ден астам суретші шақырып, сұлу да әдемі қонақжай қалада мынадай көрме өткізген үлкен жұмыс. Ол осындай шара өткізу арқылы Қазақстан бейнелеу өнері және мұнда тұрып жатқан халықтың бейбітшілік пен сұлулық әлеміне соншалықты құштар екенін паш еткенде. Сөз жоқ, бұл тамаша идея. Өйткені арман асқақтың жұлдызы биік болары сөзсіз. Мы сейчас делаем второй проект в Америке. У нас у каждой цифры теперь есть свой герой, за который. Біз Америкада қазір екінші бір жобаға кірістік. Мұнда әрбір санның өз кейіпкері бар. Мысалы, бір саны Қазақстан десек, 6 Үндістан, 3 Қытай, 9 саны Американы, 8 Африка дегенде әрбір сан белгілі бір мемлекетті білдіреді. Осы орайда біз жалпы білім беретін бағдарлама құрып, сол бағдарлама аясында әліпби және анимациялық фильмдер мен видео ойындар жасаудамыз. Яғни бүлдіршіндер осы сандар арқылы әліпбиді үйренеді. Мысалы, бір санын құмырсқа деп атын «я» десек, мұнда бір ғана әріп, сол сияқты 6 үндістанды білдірсе, онда қанша әріп бар деген сияқты. Одна буква. Например, шестерка синди. Вот посчитай, сколько у нее букв. Лейла көрмеге қатысқан әріптестеріне дән риза. Олар бейнелеу өнерінде өз жолын тапқан һәм қалыптасқан суретшілер. Ең бастысы, өз мүмкіндіктерін түрлі бағытта сынап көруге дайын. Я считаю, что в Казахстане очень много талантливых людей. Қазақстанда талантты суретшілер өте көп. Олар көркем сурет академиясында классикалық білім алған суретшілер. Соған қарамастан олар түрлі симпозиумдар мен шеберлік сабақтарына қатысып, өз білімдерін жетілдіруді жалғастыруда. Достарымның жеке көрмелеріне жиі барып тұрам, және сол көрмелердегі еңбектеріне қарап талай сүйсіндім. Сондықтан жерлестеріммен жұмыс істеу мен үшін бақыт. Міне көріп отырсыздар ғой, олар қандай керемет туындылар жасап отыр. Лейла Ахмет Осман шығармашылығы өзіндік сыр сипатымен көркемді ғылыми ізденісімен ерекшеленеді. Суретшінің «Арманы асқақ жұлдызы биік» атты көрмесі де көрермендер көңіліне жол табары сөзсіз.